Баршаңызға сәлем достар, сіздермен Мансия, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздермен үй жағдайында дайындауға болатын өте дәмді болып шығатын керемет женттің рецептісімен бөлісемін. Видеоны соңына дейін қарап, міндетті түрде осы рецепт бойынша дайындап көріңіздер. Мен өзім жентті өте қатты жақсы көремін және енді үнемі осы рецептпен дайындайтын боламын. Достар, видеоны соңына дейін қарамас бұрын міндетті түрде каналыма тіркелуге шақырамын. Өйткені бұл жерден сіздер көптеген дәмді, пайдалы әрі оңай дайындалатын рецепттер таба аласыздар. Жент дайындау үшін бізге ең алдымен 300 немесе 350 граммдай талқан қажет болады. Және де ертілген сары май қажет. Мен сары майдың 80-90 граммдай пайдаландым. Және де сгущенка қажет болады. Және де женттің екінші түрін дайындау үшін осындай қара мейіз пайдаландым. Және де қанттың орнына табиғи бал пайдаландым. Сіздер егер тәтті болғанын қаласаңыздар, онда қант немесе қант ұнтағын пайдалансаңыздар болады. Енді дайындауға кірісейік. Ол үшін талқанға ең алдымен ертілген сары май салып, жақсылап араластырып аламыз. Бұл жерде әбден біріктіріп, жақсылап араластырып алғанымыз маңызды. Сондықтан жақсылап біріктіреміз. Енді тәтті дәм беру үшін табиғи бал қосамыз. Мен 1 шай қасықтай табиғи бал қостым. Балдың орнына қант немесе қант ұнтағында қосуға болады, өздеріңіздің қалауларыңызбен. Және де бал қосып, осылай тағы да жақсылап араластырамыз. Енді осы жерде екінші бөлек ыдысқа мен жақсылап араластырған талқанның жартысын саламын. Өйткені мен женттің екінші түріне мейіз қосып дайындайын деп жатырмын. Сіздер мейіздің орнына жаңғақ қоссаңыздар да болады. Немесе жаңғақта мейізде қоспай кәдімгі жент дайындасаңыздар да болады. Осылай бөліп алдым. Енді сгущенканы қосамын. Мен шамамен 2 ас қасықтай сгущенка қосып жатырмын. Бірақ сгущенканың мөлшері бұл талқанның бір-біріне бірігіп немесе бірікпеуіне байланысты. Яғни жент дайындаған кезде осылай формасын дайындағанда егер жақсы біріксе, онда артық сгущенканы қосудың қажеті жоқ. Ал егер бірікпей шашылып жатса, онда қайтадан үстінен сгущенка қосамыз. Және осылай жақсылап бірігу үшін жақсылап араластырамыз. Міне осылай қолмен ұстап тексеріп аламыз. Менде жақсы бірігіп жатыр. Демек артық сгущенка қосудың қажеті жоқ. Енді екінші жартысына мейіз қосамыз. Және тағы да 2 ас қасықтай сгущенка қосамыз. Және тағы да жақсылап бірігу үшін әбден дұрыстап араластырып аламыз. Енді осылай мейіз қосылмаған бірінші түрінен женттің формасын дайындаймыз. Мен дөңгелек формада женттер дайындап жатырмын. Және осы түрінен барлығынан дөңгелек формада женттер дайындадым. Егер сіздерде формалар болса, силиконовый формалар немесе сондай кішкентай жүректің формалары болса, онда сол жерге салып дайындасаңыздар да болады. Немесе осылай қолмен форма жасасаңыздар да болады. Дөңгелек формада женттер дайын. Енді екінші мейіз қосылған түрінен мен 4 бұрышты формада женттер дайындағым келіп тұр. Сондықтан мен осындай 4 бұрышты контейнерға екінші мейіз қосылған талқанды осылай салып аламын. Және осылай жақсылап біріктіріп, бетін біркелкі етіп осылай дұрыстаймын.
Контейнердің бетін жауып, екеуінде 1 сағатқа немесе 1,5 сағатқа тоңазғышқа қойып қоямын. Шамамен 1 сағаттан соң тоңазғыштан алдым. Жентер әбден өз формасын ұстады деп ойлаймын. Және осы жерде ерітілген шоколадпен женттердің бетін әсемдеймін. Шоколадты ерітіп, салафанға салып, осылай әсемдесеңіздер де болады, немесе женттің өзін шоколадқа батырып алсаңыздар да болады. Мен екі түрінде жасадым. Контейнердегі жентті мен осылай 4 бұрышты етіп кесіп қойдым. Ол да өз формасын өте жақсы ұстаған. Сондықтан 1,5 немесе 1 сағат тоңазғышта ұстасаңыздар, ол әбден жеткілікті. Мінекей достар, осындай өте дәмді болып шығатын женттің рецептісімен сіздермен бөлістім. Бұл өте оңай әрі өте дәмді рецепт, сондықтан осы рецепт бойынша міндетті түрде дайындап көріңіздер. Және әсемдікке осылай шоколадпен әсемдеңіздер деп кеңес бергім келеді. Өйткені ерітілген шоколад ол небәрі 2-3 минутта қатып қалады, және шоколад пен жент ол одан сайын өте дәмді болады. Достар, видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, міндетті түрде каналыма тіркеліп қойыңыздар. Осы жерде қоңыраушаны басып, все дегенді таңдауды ұмытпаңыздар. Сол кезде менің жаңа шыққан видеоларымнан сіздерге уведомление келіп тұрады. Әрі менің каналымда көптеген плейлисттер бар. Бұл жерде ыстық тағамдар, таңғы асқа, түскі ас немесе кешкі асқа идеялар бар, және мультиваркада дайындауға болатын көптеген рецепттер бар. Сондықтан міндетті түрде каналыма тіркеліп қойыңыздар. Достар, бүгінгі видео сіздерге пайдалы болды деп ойлаймын. Сондықтан міндетті түрде лайк басып қойыңыздар, комментарий қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Мансия, қош сау болыңыздар.